Алла бұйыртса осы соңғы жекпе-жек болатын шығар деп ойлап отырмын. Енді қоятын шығармын. Дартим командасымен бірге мықты дайындық өткізгенбіз. Әңгіме жоқ, ол кіммен дайындалған емес. Кіммен шығатынына байланысты. Сен дайындалған адамның қасынан ертіп шықпайсың ғой. Шаршағанда екеуміз боламыз ғой. Мейлі тайгермен қайып тұра берсін. Менің қасында да қазақтың балдары тұрған жоқ. Ақиқатында күрестен нөліміз ғой. Күрес деген мен өзім табиғатында күрес деген нәрсе болмағанда біз арақашықтықпен төбелескен жақсы көреміз. Егер ол күресі өте мықты болса, мені алып тастасын, ал төбелессе мен мықты болса, мен алып тастаймын. Кезінде өзіміз тек телевизордан көріп, армандауға, қиялдауға ақыл ойымыз жетпей жүрген нәрселерді көзімізбен көріп, қолымызбен ұстап отырық қой. Екі титульный бойда Қазақстанның Әліби Едіріспен Құдайбергенов екеуі де ат мінгені да, жеңгеннен кейін. Қазір NFC-дің титулына келемеген кеткен деген ол бар ғой, NFC-дің де абыройын асқақ билетін биік қылып жіберетін дүние. Маған өзіме ойлаймын, сол асып алмауға. Өзің ойыңша қазіргі таңда. Сенің алдында ең бірінші бастаған Айжігіт, ол бүгінгі таңда 315 рейтингі. Сондықтан саған кезек. Олмайым, осы. Ассалаумағалейкум достар. Біздермен бірге бүгін Қазақстанның ММА спортының легендасы Шах Қазақ Қайранов. Қош келдің. Ассалаумағалейкум. Алейкум ассалам. Жалпы енді сен менімен шамалассың. 2 жас кіші ғой менен. Әлі төбелескің келіп жүр. Біраз жекпе-жек өткіздің. Сенің жекпе-жектердің бәрін енді Қазақстанда көрермендер кәдімгідей бағалап қарайды. Неліктен қайтадан шығайын деп жатсың, айтшы? Жалпы менің қолымнан жалпы басқа жұмыстар жасағым келді. Жасап та көрдім, қойып та көрдім, бірақ өзімнің қолымнан келетін нәрсе төбелес болғаннан кейін, жалпы әркім өз ісімен айналысса ғана Қазақстан дамиды дейді ғой. Сол әйтеуір елдің дамуына аз болса да қолымыздан келетін іспен айналысып, үлес қосайық деп. Бірақ енді жалпы шынын айтқанда сағынасың. Өзім 2 жылдай жүрдім ғой, енді төбелеспей қойдым деп. Бірақ әйтеуір бір шаршыданға шығып жатқан бауырларымызды көрген кезде енді әйтеуір бір шығып көру керек деп қаласың да. Сол себепті мүмкіндік болса енді Алла бұйыртса осы соңғы жекпе-жек болатын шығар деп ойлап отырмын, енді қоятын шығармын енді. Әне қойдым, міне қойдым деп жүріп қой. Шыңғыс, мына қазіргі болып жатқан оқу-жаттығу өзінің спорттық жиының осы жерде Алматыда өтіп жатыр. Сол туралы айта кетсең, қалай өтіп жатыр? Оқу-жаттығу жиын өте керемет өтіп жатыр. Сағындық ағайдың қолдауымен, оның алдында жалпы Баян ағай, Азиз, Дәулет деген азамат жігіттер медеуде, содан кейін Дартим командасымен бірге мықты дайындық өткізгенбіз. Олар кәдімгі толықтай көңіл бөліп, маған не жетіспейді, қалай жасау керек. Жалпы өзімді сол жерден шыққан кезде дұрыс жауынгер сияқты сезініп шықтым. Содан кейін барып осы жекпе-жекті жасасақ болады, шықсам болатын сияқты деп ниетпен шығуға үміттендік. Осы қазір қазан айына қойылған екен, енді Алланың қалауымен бұйыртса, енді сол кезде сол жерде медеуден сосын Дартим командасымен бірге 42 күн жаттығу, одан кейін барып Ақтау қаласында 14 күн Азамат Әбиловтің қарамағында 14 күн дайындалдым. Келдім, мына жақта тағы NFC-дің жауынгерлермен, чемпиондармен бірге кішігірім жаттығу өткіздік те, содан кейін өзіміз салмақ қуу мәселесімен айналысып кеттік. Өте керемет, оның бәрі мотивацияда адамға. Мен дұрыс істеп жатырмын ба, қисық істеп жатырмын ба деген сияқты ойды мазалап болады ғой. Ал адамдарды көріп, және жүрген жолдарымды көріп отқан кезде, мен дұрыс жолда келе жатыр екенмін деп өзін қамшылап алға қарай баса береміз. Жақсы жаттығу деген жоғары деңгейде әрбір көрген адам, әрбір азамат, қазақтың баласы, ішіндегі жауынгерлер осы NFC-дің былай істеу керек, мынандай нәрселер істеу керек деп айтып, кеңес беріп, алға қарай жүру керек. Немесе мен оларға білетінімді айтып, солай бір-бірімізге көмектесіп, негізі Дартимнің жаттықтырушылары және Дартимнің жауынгерлері, ішіндегі
толықтай көмектесті десем болады осы жекпе-жегіме. Мына сіздің төбелесетін күніңізге де азғантай уақыт қалды, 2 апта. 3 қазан күні сен Алматы аренада өзің қайтадан бағын сынайтын боласың, қарсыласың белгіленді. Сол туралы қарсыласың туралы айтсаң. Қарсыласым жалпы оның осал жер жалпы аяққа тұрып көп айқаспайды екен. Және артқа жүрген жекпе-жектерінде ғана жеңілген, алға жүріп жұмыс жасайды. Яғни 2 танк соғысады, мен де алға жүріп жұмыс жасаймын. Бұйыртса кім мықты сол алады. Бірақ ол деген күрес жағынан жоғары, жаңа Хабибпен, Тагир-Ламбековтермен бірге жаттығу жасаған, кішкене дайындалған. Енді үшін соңғы 2 жекпе-жегін ұтқан, сол уақытта сол Хабибтермен дайындалып барған. Қазір де солармен бірге сол Ресейде жүрмін деп кеше тікелей сөйлескен кезде солай айтты. Әңгіме жоқ, ол кіммен дайындалғаны емес, кіммен шығатынына байланысты ғой. Сен дайындалған адамның қасынан ертіп шығып қойсың ғой, шаршағанда екеуміз боламыз ғой. Ал Тагир мен Хабиб келсе, артынан тұрса? Мейлі, Тагир мен Хабиб тұра берсін, менің қасымда да қазақтың балдары тұрған жоқ па. Ешқандай не істемейді дейсің ғой, көмектеспейді дейсің ғой. Жоқ. Бірінші Алла, екінші өзіміздің жаттығу жасаған еңбегіміз ғой бағаланатын ол жерде, шаршалаңға шыққан кезде. Бірақ әйтеуір мен өзімді осы халыққа, ел жұртқа басқа қырымнан көрсеткім келеді. Бұйыртса бір жалпы күреске де азды көпті дайындалдық. Ертең бір күресті мүмкін бір-екі алатын күрес жағдайында көрсететін шығармын деген. Жалпы қазір функционал деңгейің қалай? 3 раундқа жетіп жатыр ма? 3 раунд, 5 раундқа да жақсы жетіп тұр. Бұл енді жекпе-жек өзіңнің бұрынғы төбелескен салмағың 56 кг емес, 61 кг шайын жатсың. 61 кг, бірақ енді оны қарсыласының тағы бір нәрсесі ол 66 кг-да төбелескен осы кезге дейін. Сол 66 кг-ға қуа алмай сары қағазбен шығып жүр екен. Енді 61-ге кеше сөйлескен кезде айтып едім, 61-ге қуа аласың бұл өзің айтып, 5-ін точно жаса деп едім ғой. Мені қайта-қайта аяқ астынан шақырып қала берді ол турнирге. Сол үшін мен жол тимен шығып кетіп, үлгере алмай қалып жүрдім. Бізде жолты жоқ қой салмаққа. Сол мынаған қуып келем деді. Болды, менде мен саған анау-мынау демеймін, сен салмағын түсіріп келсең, болды, жақсы жекпе-жек өткізейік деп. NFC-дің қойған жаңа бонустарының біріне ілінуіміз керек деп айтып. Алла бұйыртса. Шыңғыс, семен жаңа әңгімені басталып, алдын ала сенің қарсыластарың туралы, жарысың туралы, бірақ енді ол туралы және басқа да жекпе-жектерің туралы өткізген әңгімеміз көп. Сондықтан бірінші мен енді көп жанкүйерлер сені таниды, ММА жанкүйерлер, бірақ арасында танымайтындар да бар. Өзінің бүгін қай жерге дүниеге келдің, қандай спортпен айналасың, сол туралы айта кетсең? Жалпы Маңғыстау облысында дүниеге келдім. Маңғыстау облысы Бейнеу ауданына қарасты Ақжігіт селосының ар жағында тағы ауылда қой бағып өскен жерде өмірге келдік. Енді сол жерде өстік. 4-ші сыныпқа дейін Ақжігіт ауылында оқыдық. Одан кейін 5-ші сыныпта Бейнеу ауданында тұрдық. Жалпы спорт әлеміне Бейнеу ауданынан бастап, Бейнеуден бастап сол спорттың не екенін түсініп, сол спортпен айналыстық. Содан кейін енді сірә ары қарай өзім NFC аясында панкратион, грэпплинг ашылды. Сол 2013-тен бастап солармен айналысып бастадық. Жалпы ауылдың бір қара баласымын ғой, ешқандай бір анынан келген емес. Бірақ әйтеуір қай жақтан келсек те, қай жақта жүрсе де қазақтың баласы, бауырымыз, туысымыз деп есептейміз. Панкратион, жүгіру, бокс, грэпплинг, джиу-джитсу. Жалпы сол спорт түрлерінен Қазақстан чемпионаттарына кішігірім қатыстым. Спорт шебері атақтарын алдым кейбіреулерінен. Жалпы әйтеуір результат көрсеттім. Бейнеуде не бар, бәрінен шықтым десейші? Бейнеуде не бар? Бейнеуде жалпы күрес жақсы дамыған Бейнеу ауданда. Бірақ енді күрестен мен мұқач деймін, қандай ең кішкентай салмағым кіші болды да, сосын кез келген адам лақтыра берді, сосын күресті келістіре алмадым. Бокстен жақсы результат көрсеттім. Жарасағай, Ақтауда Жарасағай деген ағайымыз болды, сол Қазақстан чемпионаттарына алып барды. Кикбоксында да шықтың ғой? Кикбокстан халықаралық дәрежедегі турнирге қатыстым. Одан да жалпы негізі жақсы болды.
2011-де 2012-де қателеспесем сен біздер жаңа бастап отқан кезде Маңғыстауда сен сол кезде келдің, біздер сол әлем чемпионатына дайындалып жатырдық па, сен сол кезде келіп бір баламен жекпе-жек сұрадың ғой. Әлі есімде, залға кіріп, Шыңғыс залға кіреді, ассалаумағалейкум, сіздер қай бір жерге дайындалып жатсыңдар деп естідім. Сонда жаңа біздер әлем чемпионатына Сербияға дайындаладық панкратионнан. Сонда Шыңғыс кім осындай салмақта кім барайын деп жатыр деп сонымен төбелескенің бар. Әлі есімде, бір мықты рух, қайтпас мінез, негізінде сол көп батырларға жетіспейтін нәрсе ғой, сол қайтпай артыңа қайтпай баса бер тек осылай. Енді Маңғыстау туралы айтатын болсақ, бүгінгі таңда сен Маңғыстауда тұрып жатсың. Жеңіс деген інің бар, ода Маңғыстау аралас жекпе-жек клубының бапкері, өзің де бапкерсің, бірақ енді көбінде Жеңіс бапкерлікпен айналысады ғой. Қазіргі таңда Ақтауда тұрасың ба, Бейнеуде тұрасың ба? Бейнеуде тұрасың. Жалпы ММА-дің дамып жатқанын көріп отырсың. Енді мен шын айтайын, жалпы сен жекпе-жектердің бәрін қарап жүргенде, сенің енді бірінші орында рухың тұрады, техникалық кішкене енді тәжірибең аздау. Былай енді шынымен айтқанда да. Дұрыс. Неге соны бір дамыту жағынан жұмыстанбайсың көбірек? Енді жалпы дамыту жағынан жұмыстанып жатырмыз. Осы кезген жаттығуларда мысалы қол аяқтарды дамытып, кішігірім бұрынғы қараған кезде қазір әлхамдулилля жақсы. Кішігірім дамыттық. Бірақ енді жаңа Шыңғысты көреміз, Құдай қаласа. 3 қазан күні. Алла берсе жаңа. Бірақ енді ана күрес жағын дамытайық десек, мен жалпы күрес жағын дамытуға менде уақыт жоқ. Оған ол деген үлкен бір сала ғой, бір-екі айда, бір-екі аптада үйрене салатын нәрсе емес та. Үлкен спорт болғаннан кейін, оған енді менің жасымда енді 35-ке келіп тұр, тағы да 3 жыл оны үйреніп жүрсем 38-де боламын. Тем более соңғы жекпе-жек дейсің онда. Не бар қиналып? Жоқ, қиналу емес, ол қиналам емес. Үйреніп алып, біреуге үйретуге, ертең өзіміз тренер болып жатсақ, үйретуге де жақсы ғой. Мен оған кеш деп отқан жоқпын. Жалпы бұлай спортты қойып алып, бұлай қосымша күресті үйрене береміз ғой ары қарайда да. Балдарға үйрету үшін. Жалпы көп жауынгерлер жекпе-жекті қойғаннан кейін, мына қазір БЖ деп айтады, грэпплинг деп айтады. Соған шығып жүреді ғой. Соларды соны күресті үйрену үшін ары қарай шығып, кішкене любительский немесе өзім оқушыларыма үйрету үшін күресті, соған күреске өзім толықтай мән беріп, мысалы бос уақытында күреске қатысып, жаңа оқушы ұқсап, ары қарай дамытамын деген ойдамын. Жалпы теорияны ақиқатында күрестен нөлміз ғой. Күрес деген мен өзім табиғатымда күрес деген нәрсе болмағанда бізде арақашықтықпен төбелескенді жақсы көреміз. Бірақ ертең қарсыласың, бірақ қазақша түсінбейді ғой, айта бер. Көрсін, білсін, кәдімгідей менің изатқа дайындалып, қандай нәрсеге дайындалып отқанымды. Бірақ әйтеуір мен, егер ол күресі өте мықты болса, мені алып тастасын, ал төбелессе, менің мықты болса, мен алып тастаймын оны. Бірақ әйтеуір Алла бұйыртса көресіздер ғой. Мықты жекпе-жек болады, тек бір-екі соққы тиген кезде шекеге бүйтіп қойып қанап кетеді, төреші мен дәрігер тоқтатып тастамаса, соңына дейін енді сенің жекпе-жектерге күмәніміз жоқ, соңына дейін төбелесетініңе ешқандай күмәніміз жоқ. Мына келатқан жекпе-жегіңе сәттілік тілейміз ғой. Енді Қазақстанның бүткіл жанкүйерлерін күтіп жатыр енді сол жекпе-жек. Мына Fight Night'та сен кезінде Тагир Уланбековпен шайқастың. Жекпе-жек 3 раунд бойы болды ғой. 3 раундты толықтай уақытын өтті. Төрешілердің шешімімен жеңісті Тагирге берді. Жалпы не жетпеді сол жекпе-жекте? Ол жекпе-жекте жетпеген нәрсе көп болды. Бірінші соның алдында 20 күн бұрын мен бой өткізгенмін Алаш Фрайтта. Төбелестім, сол кезде келіпті, дәл сол Алаш Фрайт бойы жекпе-жегі бітті. Салмақ өлшеу болып жатқан кезде контрактіге қол қойдық. Келсем депті, әлі төбелеске ертең төбелесейін деп тұрмын, мына бір украиналық жауынгермен. Сосын жеңіс айтты, қой құшты, кішкене арасында уақыт болсын деді. Ары қарай демалу керек, не істеу керек деп. Сосын бір Fight Night мүмкіндік қой, шығып көрейік деп қабылдадық. Енді Алланың қалауымен барған кезде тек восстановлениеге 100 грамм қосылған салмағым. Сол восстановление жүрмей қалды, және қасыма еріп барған Асылбек ағайдың, Жаңаөзеннің ұстазы ағайдың баласына уақыт болды, салмақ өлшеу күні. Алла жеңілдігін берсін, сол уақытта сондай болды, 2016 жылы ғой.
сол бәрі қабаттасып кетті де ішкеніміз ірің, жегеніміз желім болып, үшін восстановление жүрмей қалдық. Су ішкеннің өзінде де құм ішкендей болып отырдық та, жерде кішігірім бір өзімізде. Менің өзімде ол жерге жеткен кезде жанұялық проблемам басталып кетті, болып кетті. Мәскеуден Ростовқа ұшатын уақытта хабар келді, үшін сондай деп. Сондай проблемалардың бәрін, бұл елім, халқым деген кезде бұл мәселе ауылға барып шешіледі, ол проблема жоқ деп. Сөйтіп келе жатқан кезде жаңағы ана мәселелер тап болған кезде бәрі бірге қабаттасып кетті. Енді бірақ менде Тагир Ламбектің бірінші раундта 2 рет, үшінші раундта 1 рет мүмкіндік болды ауырту тәсілін жасауға. Бірақ менде ақыл ойымда бір ақымақтық бір нәрсе ой пайда болды да, мен қазір мына қолын қайып немесе жаңағы қылғындырып, мына жеңгеннен кейін мен қалай қуанып тұрам деген сияқты бір адамда кедергі болды да, қой, мен тартпай ақ қояйын қолын деп та, мысалы қолын қайыруға мүмкіндік болды да, бір ниятқа шығып кететін, шығып бара жатып сіз қайтып жата қалдым да, өзім жалпы видеоны көрсеңіздер, сол кезде менде мүмкіндік болды да, речи алып кететін. Және мен қарсыластарым бәріне джиу-джитсудан келгеннен кейін ауырту тәсілдерін тезірек, көбірек жасап жүрген уақыттар емес сол кезде, сол уақытта да. Тек мынаны жеңсем қалай қуанып тұрам, енді мына жақта жаңағыдай жағдайлар болып жатқан кезде деген сияқты. Сондай ойлар мазалап кетті. Ал енді негізгі шаршалаңда сен және мен қарсыласқа ақыл ойың бәрін ұратын, аяқ қолын түгел қарап сағансың. Сондай бір қате настройға тап болдым, және восстановление жүрмей қалды енді. Шынын айтқанда 100 грамм қосыппын ғой, салмағы 59-ға келісіп қою едік. Негізі келіспеу керек, 57-ге қолмайды екен Тагир деген. Сол кезде келісіп қойдық, ол 59 200 көрсетті, мен 59 көрсеттім. Сосын салмағы ертесі күні бойға келген кезде 59 100 болып тұрдым ғой. Үшін восстановление жүрмей қалды. Сөйтіп сол ұтылып енді бұйырғанша, бірақ әйтеуір болдым деп жер соғып қалған жоқпын. Тек соңына дейін төбелесіп алып шықтым. Жекпе-жек барысында мен сол 2000 нешінші жыл? 16-та болған жекпе-жек қой. Әлі есімде, сен жағынан қолмен соққы жақсы дейді. 2-3 рет па, екінші раундта құлаттың ба? Жоқ, тәлтіректік. Сол екінші, үшінші раундта сондай бір кездер болды. Жалпы сен қол соққыларың ұзындығы Тагирдан мықтылау деп ойлайсың ба сол кезде? Сол уақытта мықтылау болғанда дәл тиіп кеткен соққы шығар ол деген. Жалпы мен бір байқаған, ол сенмен қолмен төбелескен жоқ қой. Тек кревет болды. Соған қарағанда сол кезде қолы, аяғы деңгейі шамалы болған болып тұр ғой Тагирдің. Ол уақытта сол қазір енді Америка топ жемде дайындалып отыр. Қазір оны UFC-де болып жатқан жекпе-жектерін көріп отырсың ба? Көріп отырмын. Ал соның жалғаспен төбелескен жекпе-жегін көрдің ба? Жалғаспен көрдім. Не айтасың сол туралы? Жалғас кіргізбеді ғой. Ол тек кірге берді, проход кіруге мүмкін. Жалғас кіргізген жоқ, тіреп тастап, мысалы мына шынтақтардан кіріп кеткен жағдайда да шынтақпен ұрып шығарып жіберіп тұрды, бастарын қанатып. Ол Жалғас кәдімгі альхамдулилля әдемі жасады. Сенен кейін болды ғой? Ол менен кейін болды. Ол деген 2018-де сол уақытта болды ғой. Ертең сенмен картта Арман Ашимов төбелесіп жатыр. Арман Ашимовтың 2000 жекпе-жегінде мен болдым. Жойқын жекпе-жек болды. Өзің жалпы Арман екеуің араласасыңдар ғой? Араласамын. Доссыңдар, жақсы араласасыңдар. Екеуің де Қазақстанның бір батырларысыңдар. Сол Арман Ашимовтың жекпе-жегіңізге оралғым келіп тұр да. Бірінші раундта және де екінші раундтың соңында ма, басында ма сені құлатты? 2 рет құлатқанын білем. Бірінші раундта 2 рет. Бірінші раундта 2 рет құлатты. Соңында, сосын басында. Сол құлаған кезде сен қайтып тұрып, енді мен былай жалпы, сен кәдімгідей бұрышында отырдың ғой сол кезде. Қандай ойда болдың? Менде ешқандай ой болған жоқ. Жеңіліп бара жатырмау деген ой болды ма? Жоқ, құладым, тұру керек болды. Тұру керек, не болсын, не істесін. Тұру керек сондай бір мәселемен тұрып кеттім. Екінші құлаған кезде, бітті деп құлап бара жатқан кезде, бітті ма не деп бара жатырмын да, жерге түскен кезде барып, бір есімде де сол бітті ма не деп бара жатырмын да, осымен аяқталып қалды ма деген сияқты. Жерге тиді ғой, жақ етіп құлаған кезде жоқ, біткен жоқ екен әлі сол кезде түсіндім, бірақ құлап бара жатқан кезде
жекпе-жек бітті ма не деп бір тек кәдімгі расслабленный ұстап қоясың ғой, ол кезде бүйтіп тұра алмайсың. Біткен сияқты болып, сондай бір ұтылған сияқты болып құлап бара жаттым да, екінші құлаған. Бірақ қайта не істеп кеттім. Құйрығым, жамбасым бірінші түсті ғой. Жамбасым бірінші түскен кезде сол жерге касание болған кезде бар, уже ашылып кеттім да. Ох те, бірақ сол екінші ұрғаннан кейін уже көп ниеттарым, шаршап жатқандарым кішкене ұйықтап алды деймін, ұйықтап оянып алды деймін. Содан кейін ашылды ғой, сол. Ұйыққанды. Екінші құлатқаннан кейін барып ашылып кеттім, содан бастап сол қуғаннан үшінші ұрғанды аяқталғанға дейін қудым ғой. Бірақ сол кезде екінші ұрған кезінде, екінші соққысында ол қолына ұртып алып ұра алмай қалған екен. Ұра алмай қалған, тек былай тұрғанда тек мен сабалап ұра бергенмін, қуа бергенмін. Аяғы жұмыстап қаша берген. Естіп қалмасын құрсын Арман, қаша берді деп. Жоқ, ол халық елгі бар ғой оған, мен бір ешкім сыртына айтып отқан жоқ, итіп көрсете болады ғой. Бұрын UFC қарайтын едік, жаңа Беллатор қараймыз ғой, енді былай қарасаң Қазақстанның өзінің ішінде сенің жекпе-жегің бар, қаншама тағы да бір 100 шақты жекпе-жек бар, тарихта қалатын да. Жыл жекпе-жегі деп атақ беруге ұялмайсың да. Сондай бір мықты ақшта болып отқан жекпе-жектермен кәдімгідей бірдей тең келетін жекпе-жектер болып жатыр. Енді NFC-де өзің көрдің, жалпы енді 57-ні ойлайтын болсақ, және де 62 бар ғой. Енді сен сол екі салмақтың жауынгерісің деп айтуға болады. Дұрыс па, қателеспейміз. Неге сен әуес қойда сен 62-де төглеп жүрдің, бұл жерде 57-ге шығып жүрдің. Қазіргі таңда кеше оқу жаттығу жиында қазір қасында екі салмақтың да чемпионы жүр. Біреу аса ауыр салмағының кім? Аса жеңіл салмақтан. Аса жеңіл салмақ кім? Әліби Идрис, сосын жаңағы Айжігіт. Екеуін қараған кезде былай қалай ойлайсың? Бұл жігіттердің болашағы, сол салмақтың жалпы болашағы? Ол жалпы Айжігітті алатын балдар бар негізінде 62-де. Жоқ, мәселе оны алатында емес, алмайтында емес. Жалпы сол жігіттердің мықтылығы және де сол жердегі бар чемпиондардың қай жағынан мықты деген сияқты. Айжігіттің жекпе-жектерін мен қарадым. Кеше жұмамен болғаннан кейін барып қарадым да. Қарасам 6 победасының 5-еуін нокаутқа жіберген. Негізінде нокаутер екен ғой. Оны біз борец деп, негізі Қазақстандағы жауынгерлер оны борец деп қарайды да. Күрескер деп та, күресіп ұтсайды деп. Жоқ, ол нокаутер екен да. Біздер оны қолына көп сақ болмаймыз, көп есептемейміз да, болмаса 5-еуін нокаутқа жіберу деген ол кез келген профи бойда кез келген адамның ісі емес қой. Соны дұрыстап қарау керек еді да әуелде. Егер де маған қарсылас болатын болса, мен сол жағынан сақтанар едім, оның күресінен қорықпай да. Күрестен не жасасаң оны жасай, бірақ қол аяғынан сақ болу керек та, ол ауыр соққы береді. Әліби Идрис өте жылдам. Өте жылдам, және оның меніңше оны тіпті зерттеп те қарамаппын. Қалай екен, қазақтың баласы осы, оны туылсем деп те ойламаған шығармын мүмкін. Ұтып жатыр ғой кезектен кезек. Альхамдулилля деп қоясың ғой. Бірақ оны қарамаппын. Маған кездесіп қалуы мүмкін деп Айжігітті қараған кезде жаңағыдай мәліметтерге өзіме жүктеп қойдым да, маған дайындалса қол аяғы ауыр, күресіне еркіндік беру керек деп та. Айжігіттің келесі қарсыласы Асет Анарбаев, оңтүстік Қазақстанның батыры. NFC-де 6-0 деп қателеспесем. Егер Айжігіт 6 жекпе-жегін 5-еуінде нокаутпен жеңген болса, Асет Анарбаев төрешілердің шешімімен көбінде сөйтіп жеңген. Асет Анарбаевқа оның деген күресі нашар Асет Анарбаевтың, бірақ защитасы мықты. Онымен аяқ қолда алысатын болса, Айжігітпен онда ол ұтылып қалуы мүмкін. Демек, онымен жаңа күресіне қарай, оның әлсіз жері күрес Айжігіттің негізінде. Жекпе-жектен қарап отырсам да, бірақ күреседі ол да, бірақ әйтеуір сонымен күресіп кетсең, сол кезде барып оны алып тастауға болады да, ондай мықты күрескер емес та. Ал төбелесіп кетсең қолы ауыр, арақашық сақтап жүретін болсаң, аяғын соққыларда жарақат салады, мысалы тізе лау тебетін болса. Ал кімде Асет Анарбаев та жаман емес қой, жақсы келе жатыр әйтеуір, бірақ көреміз енді. Олар Асет Анарбаевқа сәттілік тілейміз ғой, жеңіс тілейміз, иншалла әйтеуір. Жақсыла ұтқанын қалаймыз ғой. 3 қазан күні сенің жекпе-жегің Алматы аренада
бұны енді сенің жаңағы оралуың деп айтуға болады, және де ММА-мен қоштасуың деп айтуға болады. Бір қалай болса да ұтсаң да ұтылсаң да сен уәде бердің, мен қоям деп та. Енді өзіңе керек болғасын, жаңа сағынғасын сен төбелескің келіп жатыр. Бір жағынан енді былай шынайы қарайтын болсақ, 35 жаста бұл салмақта конкуренция көтеру оңай емес, өзің айтып жатсың, өзің біліп жатсың. Біз де оны түсінеміз. Жаста болсаң, мен білемін, сен бір әлі 10 жыл төбелесетін едің. Енді сосын бұл жерде мен тағы да білемін, жаңа бір жағдайлар бар, біреулер қарсы, бұл өзің ағайын тумаластардың арасында сол жекпе-жекке шығуынан. Ертең сенен соңғы және де қайтып оралып жатқан жекпе-жегіңде бір сюрприз күтуге бола ма? Соңғы жекпе-жегім дегенмен бір анда-санда бір жылына бір рет шығып тұрғым да келеді да, кейде мысалы адамдар тап болып қалады. Мысалға кешегі UFC-ден келген баламен төбелескім келді, Сержанмен төбелесті ғой, Сапарға кеткен. Мынау күшті төбелеседі, мынау маған кәдімгі мені қол-аяқта тұрады да, күреспейді. Маған ыңғайлы екен деп қойдым да, оны бір Попов па? Попов та, ол да бізден жас емес. Мысалы, оны бірге соғысып алғанда бір-екі төбелесіп алатын екен деп бір қарап қойдым. Құрдастар деп па? Онда құрдастар деген чат ашайық та, екеуіңді құрдастар NFC деп салайық, сосын жайлап. Жоқ енді бір қойдым дегенмен де білмеймін, жарайды қойып кетуге де болады, мен өзім жұмысым басқа. Шыңғыс, мен сенің қойғаныңды қаламаймын, төбелесерің, бірақ енді өзің айтып отырсың ғой, жаңа соңғы жекпе-жегімді өзің айттың, сосын айтып тұрғасын жерде айтып тұрмын ғой. Сені білемін да, сен сөзге шеберсің. Жалпы өзің бір ақындық нең бар, сондай бір құдірет дей ма, жайлап жазасың, қасиетің бар. Мына соңғы жекпе-жегіңді қараған кезде Шымкентте өтті ғой, алаңға шығып бара тұрып құлағаныңды көрдім да. Енді мен шын айтсам, құлаған кезде ойлап едім, бай, мынау что-то бір көптен төбелеспегенсің, қол алып кішкене құлап қалдым екен деп. Бірақ сол өзің сол видеоны алдың, Инстаграмға салдың, және де октагонды қатты сағынғаннан сағынғасын октагонды құшақтап алдым деп айттың ғой. Сол жерің оны айтты, әрбір жағдайдың өзіңе бір плюсқа бұрып алуға тырысасың, ешқандай жерде жаманшылық көрмейсің. Сол жерде сен жекпе-жектен кейін Володин деген қарсыласты шақырдың, ол Қазақстанның жауынгерін жеңді, содан кейін сен соны иди сюда деп шақырдың, содан кейін бір стейрдаун тұт, содан кейін сол жекпе-жекті мен де ұйымдастырғым келді, NFC ретінде Алашпыратты ұйымдастырғысы келді, бір болмай қалды. Володин сенен қашқаны ма, немесе бір... Володин мен шықпаймын болдым деп өзі жазды ғой. Болды мен шықпаймын. Жалпы ММА-ға шықпаймын деді ма? Ол жерде деген жаңа матчмейкерлердің айтуымен негізі ол мені жекпе-жекке шақырғанда, ана құлап тастағанда, сосын негізінде менің қарсыласым өзгеріп кетті, менімен төбелесуім керек еді, ол деген менімен шығуға отказ жасады, ал қазір шығатын болса... Сен отказ жасадың ба? Жоқ, мен ондай нәрсе болған жоқ, просто... Ол былай болған шығар, матчмейкерлер ортада отырады, сосын аналармен сөйлеседі, бұл айтады, анаумен төбелескім келеді, бұлар айтады, сен онымен төбелеспей қойма, мынаумен төбелес деп. Сонымен енді матчмейкер қызықты жекпе-жек жасағысы келеді ғой. Түсінбеушілік болған, сөйтіп ол мені шақыртты, сені шақырып жатыр дейді да, ол айтады, шақыра берсін, мен кездеске осыдан мен төбелесуім керек. Жүр, қой құрсын, кім шақырса оған бара бермей, мен төбелесуіме дайындаламын деп. Сен кәдімгі жекпе-жегің алдында шақырдың ба? Жекпе-жегім алдында ол құлап тастады, менен бұрынғы карт болды да. Бұрын шықты да, құлап тастап, сосын сол кезде микрофон берген кезде сол кезде айтқан. Сен оны естіген жоқсың, біреулер келіп айтып қойды? Естіген жоқ, мен ана жақта кезегімді күтіп тұрмын ғой, кезектен кезек. Сол главный еді ғой сол уақытта. Сол шықтым, шыққаннан кейін барып, сосын барып, сен не айтып жүрсің деп ана айттым, адамдар айтып келіп, бір емес, 2-3 адам айтып келгеннен кейін. Володин тауып алдым, сен не айтып жүрсің деп. Әлі төбелескен жоқсың? Әлі төбелескен жоқпын, просто тек маған қызық болып кетті, не айтып жүрген. Ештеңе дейді, сен жекпе-жек шақырды деп отыр ғой деген, деп айттық, сосын. Жоқ, ол түсінбеушілік болды деді, сосын бара жатқан кезде маған жаңа матчмейкер қырғыз біреу айтасында жүрген жоқ па әдейі? Сол қырғыз айтты, сөйтіп айтты, ал енді сен шығасың ба деп айтты да. Мына бойдан кейін көреміз, сол бой біткен бойдан қырғыз жүгіріп келіп айтты, шақыр депті. Шақырайын дедім. Марат па, Марат? Марат. Шақырайын дедім де, кім мені шақырып отқан деп, халықтың көзінше келсін деп.
енді орысшам қисық болып кетті қисық бола берсін. Қазақшаң дұрыс болса болды ма? Мен ойлаймын, ана Володин ауылға барып айтқан шығар Қасқада, ода мен бір Шыңғыс деген бала көреді, менен қорқып шықпай жүрдік та. Сөйтіп айтты ма екен, қалай ойлайсың? Негізі ол сол жерде жаңағы матчмейкерлердің айтуымен айтып алды, сосын барып мен іздестіріп қарап. Мен жеке өзім жаздым оған. NFC-дің кезінде, NFC-дің алдында сенің жекпе-жегіңді ұйымдастыру үшін, сен білесің ғой, NFC-ді Ақтауда жасады көрдім сол кезде. Сол кезде мен Володинге жаздым, хабарластым. Ол мен бірінші дайынмын деді, төйлесем деді. Одан кейін біраздан кейін бір әңгімесі өзгеріп кетті, күріш шықпайтын болды. Ақша сұрап бастады, гонорар сұрап бастады, осылай деп айттық, маған одан да үлкен керек деді. Сосын мен түсіндім да, бұл жайлап уже жекпе-жек қызық емес болған деп та. Неге екенін түсінген жоқпын бірақ қазіргі таңда оны көріп жүрсің ба бір жерлерде? Жоқ, жалпы шығып жүргендерін көремін, андай жеңіл организацияларда. Былай ондай не емес. Бірақ мына халық, ел жұрт бізде қазақтың ММА жанкүйерлері де өте мықты ғой. Екеуміз белгілеп сала береді, ана мені белгілеп салып жібереді ғой жаңағы. Маған әлгі шейін жасады ғой. Володин мен Шыңғыс туристермейсің ба деп. Сол салған кезде мен тұрғанда Володинді атып етіп жіберемін да. Атып етіп жіберемін. Ана сосын өзім түсінетіндерін қабылдап мен өзіме жеке Инстаграмға шықты ғой. Брат, мен белгілей бермей ақ қой. Анау деп та айтамын, саған қойылған сұрақ қой, мен жауап беріп өтпеймін бе деймін. Қашан шығасыңдар деген. Қашан шығамыз деп мен де ананы белгілеп жіберемін ғой. Сол уақытта да енді халықтың андай көп оған көңілі бөлінген түсініп, ол да уже мен кіммен шайындап жатырмын деп менің бойларымды қарап, сосын қой құрсын, әзірше ертелеу сияқты, мына адаммен төбелесу деп өзі кішкене аттың басын кейін тартқан сияқты. Сосын жаңағыдай бұнымен төбелесетін болса, мынандай ақшаға төбелесу керек деп жаңа сіз айтқандай да, бір өзіне үлкен кішігірім стайк қойып алған шығар. Білмеймін, әйтеуір сол шықпаймын деп өзі отказ жасады, содан кейін барып қалдық қой, менде карантин басталды. Біраз сен төбелескен жекпе-жектерімізді есіңізге түсірдік, солар туралы әңгіме айттық. Енді мен сен осы жауынгерлердің Қазақстан ММА жауынгерлерінің арасында ең возрастной сен деп айтуға, жаңа шамаластарың бар, сол 1-2 жыл уақыт төбелесетін негізінде уақыттарың бар шығар, енді денсаулыққа байланысты. Ары қарай енді бапкерлікке кетесіңдер, тағы да бірдеме жасайсыңдар сол спорттың айналасында деп ойлаймын. Жалпы ММА индустриясының өзін көріп отырсың, бүгінгі таңда Қазақстанда сол туралы айта кетсең, қалай дамып жатыр бізде, өзің пікірің бойынша? Алла разы болсын, өте керемет дамып жатыр. Қазіргі кезінде өзіміз тек телевизорден көріп, армандауға, қиялдауға ақыл ойымыз жетпей жүрген нәрселерді көзімізбен көріп, қолымызбен ұстап отырық қой. Кезінде мысалы біздер бұларды ойланып бұндай болады деп ойлаған да жоқпыз ғой. Бірақ телевизорден көрдік, мысалы таптарды көрдік UFC-дегі. Сол нәрселер қазір мысалы өзімізде болып жатыр. Оған сізге Алла разы болсын, сондай нәрселерді ұйымдастырып жатқан ағаларға сау болсын. Қазір деген әйтеуір Аллаға шүкір ғой. Қазір деген мысалы мені қуантқан кеш соңғы екі титульный бойда Қазақстанның Әлиби Едіріспен Құдайбергенов екеуі де ат мінгені да, жеңгеннен кейін. Ол уже халықтың, ел жұрттың қолдайтындығы, ол деген көпке қанша бар. Онша емес, ат мықты ма сонда? Енді, ол да аттың күшін өлшенеді ғой. Солар мені қуантады, ол деген үлкен мотивация ғой, әрбір мысалы үйінде жатқан жауынгерлерге сол мәселелер қазір даму өте керемет ғой. Қазір NFC-дің титулын алып Гелен Магомедов кеткен деген ол бар ғой, NFC-дің де абыройын асқақ беделін бекіп қылып жіберетін дүние негізінде. Жалпы мен Шыңғыс тек NFC туралы емес, жалпы ММА индустриясын сұрап жатырмын ғой. Өзін былай бір емес 4-5 промоушнымыз бар, Құдайға шүкір, Қазақстанда. Қазақстан. Бір емес бір 7-8 клубымыз бар, жасап жатқан командаларымыз бар да Қазақстан бойынша. Енді өзіңнің ойың бойынша пікіріңді Қазақстанда мықты салмаққа ой бермей қой, жалпы независимости от весовых категорий дейді ғой. Жауынгер, ең мықты жауынгер Қазақстаннан. Қазіргі келе жатқан. Қазіргі таңда. Асу Алмағайып. Асу Алмағайып, сен ойыңша, ең мықты Асу Алмағайып, ол деген жалпы альхамдулилля ары қарай да басады, біраз UFC-ді бағындыратын
Енді жалпы бізде мықты балдар көп қой, Жалғас, Жұмағұл, Сергей, Мороз айта беруге болады. Жоқ, жалпы өзің. Маған өзіме ұнайтын сол Асыл Алмағайып. Өзің ойыңша мықты. Қазіргі таңда, осы кезге дейін бұрын Ермек Тұрлыховтың туристері ұнайтын еді. Қандай жағдай болса да. Бірақ енді қазір ол қойып кеткеніне байланысты, қазір Асыл Алмағайып, оның жекпе-жектері деген. Енді тіл көзім тасқа, әйтеуір машина ғой. Әйтеуір бүйтіп. Андай өзің не кайф аласың, не ма, рахаттанасың ана жекпе-жегін көріп отырып та. Енді сырттан қарап отырған адамға бәрі көрініп тұрады ғой, чөт бәрін орын-орнымен жасап, бүйтін күшті болып қоя қояды да, нүктесін қойып кетеді. Сонысын Асыл Алмағайып ұнайды өзіме. Бірақ енді жалпы мықтылар көп, Шапқат Рахмановтар да бар ғой, бірақ Асылдың жекпе-жектері ұнайды. Жақында Орал қаласында Панкратионнан Кубок Республика өтті, жаңа өзің білесің. Сол жерде біраз командалар қатысқан. Соның ішінде Маңғыстаудың командасы өзінің келген жерінен ересектер арасында және де жастар арасында кубокты алып кетті. Мен былай енді жалпы бұрын ол жұмысқа да кірісіп жүрдім ғой, біраз болды қармағаныма, көрмегеніме. Бірақ қазіргі таңда мына Маңғыстауда аралас жекпе-жек қатты дамып жатқаны ма? Немесе жалпы солай болды деп ойлайсың ба? Біраз оранбай болса, жол болып кетті. Ему повезло. Қой, ол деген еңбек қой. Балдар деген, мен кеше 14 күн оқу жаттығу жиында болдым. Сол жерде көрдім, балдар деген кәдімгі сен тұр, мен атайын деп тұр. Ішінде деген мықты балдар да болды. Шынымен де фингал, бір күні фингал, үстіне тағы жырыс салып жіберген балдар болды да. Олар деген айын деп тұрған жоқ, сәл тағы бір апта қалсам ана жерде жайлап өзің кетіп қалатын сияқты болды ғой. Алла разы болсын, олар әр жерде де еңбек бағаланады ғой. Маңғыстаудың ММА-сы бұрынғыға қарағанда кішігірім бір қадамымыз, кәдімгідей көлемді алға дамыды. Нұрбек Мұңғылықов ағай кәдімгідей әрбіреуіне бүйтіп, мысалы үйіндегі заттарына қарамаса да сол әрбір балаға қарап, анау қайда, мынау қайда деп оған контроль жасап, Азамат Абилов ағайымыз жүр әрбіреуін, және жаттығуға қай жасыңа жаттығуға келмей жатсың ғой, міне деп. Мысалы ол деген әрбір бала өзіңді іздеп жатса, мысалға сәл кешігіп жатқан кезде өзің мына жерге керек екенмін ғой деп өзіңді қажет сезінесің да. Балдардың бәрін солай іздеп, солай алға қарай сүйреп отырған сол ауылдағы сол Нұрбек ағай мен Азамат ағай, сосын жаңа менің құрдасым бар ғой, Ақтілеу деген. Солар әйтеуір бір-екі айқаймен. Сол кісілердің еңбегі жігіттердің көрсетіп тұр ғой әйтеуір. Бірақ әйтеуір кеше жұмыстарына қараған кезде сол жақсы жұмыс жасап жатыр, қазір дамыған. Бұрынғы Панкратиондарға қарағанда баяғы біздердің секіріп жүретін, оған қарағанда қазір біраз жинақталған. Жалпы әйтеуір өзіңізде болдыңыз ғой, сол өзіңіздің бастамаңызбен біраз клубтар құрылды, Маңғыстау аралас жекпе-жек клубтары. Сол клуб келгеннен бері әйтеуір жақсы дамып кеткен, өте керемет. Балдар да жақсы. Оларға әйтеуір тек Алла разы болсын дейміз ғой, осы ММА-ға көңіл бөліп, және олардың дамуына үлес қосып отырған әрқашан рахметімізді айтып отырмыз. Германды ұру, қолыңа кесені ұстау жалғасып. Бүгін мына Шыңғыс Қайранов. Шыңғыс, білесің, мынаны соғу керек, бірақ сонымен қатар мына кесені аударып алмай, суды төгіп алмау керек. Ана жерге сенің соққыңның саны шығады, күшіңнің. Сенің алдында ең бірінші бастаған жігіт, ол бүгінгі таңда 315 рейтингі. Сондықтан саған кезек. Олай болсын. Екеуің әртүрлі салмақтасыңдар ғой, сен 57, ол 62. Сондықтан осымен аяқталды. $267 болды. Сонымен достар, көрдіңіздер, Шыңғыс Қайранов, оның алдында жігіт Еркебайұлы. Жылдың соңына дейін осылай жігіттердің бәрі жиналады. Сосын жылдың соңында біздер солардың арасында сыйлық ойнататын боламыз. Кім бірінші орын алады көреміз. Ассалаумағалейкум.
Рахмет, Шыңғыс. Енді біздің бағдарламамыздың дәстүрі бойынша келген қонақ өзінің жанкүйерлеріне және де жастарға бір кеңестерін айтады. Сондықтан саған уақыт. Жанкүйерлерге айтарым енді жеңілуді алладан. Біз қандай жағдайда болсақ та қолдаңыздар. Жеңісті күндерде жүздесудің нәсібесі енді халықты Алланың бір есімі дейді. Сіздер халық ел жұрт болып қолдап жатсаңыздар, сіздерді ұятқа қалдырмауға тырысамыз, барымызды келгенше. Егер жеңіліп қалсақ, біз дұрыс еңбек етпегендігіміз, ол еңбегімізден болады. Әйтеуір, ал жеңіп жатсақ, ол сіздердің дұғаларыңыздың қабыл болғандығы деп есептейміз. Ал мына жастарға айтарымыз, елінде соқсын жүрегің, елінде. Отанға, елге қызмет етуге, мен елім маған не берді емес, мен еліме не істедім деп ойланыңдар. Ел үшін, отан үшін қызмет етуіміз керек әрқашан. Әрбір ісіміз елімізге, халқымызға пайдасы тиетін игі істер болуы тиіс. Спортпен айналысыңдар, спортпен айналысып, денсаулықтарын түзеңіздер. Керемет чемпион болмасаңдар да денсаулығы мықты Қазақстанның азаматы болыңыздар. Жақсылыққа бір қадам өздеріңізден бастаңыздар. Рахмет, Шыңғыс. Өте керемет сөздер. Жалпы уақытыңды бөліп осы жерге келіп отқаныңа үлкен рахмет саған. Туылсың деп отқан жекпе-жегіңе сәттілік. Енді қойсаң да қоймасаң да спорттың алысында жүретініңде күмәнім жоқ. Сондықтан бәріне ауылда сәлем айт. Жарысың сәтті өтсін. Достар, біздің бағдарламамыз аяқталды. Біздер сіздер үшін жұмыс жасаймыз. Осындай батырларды мына жерге шақырып, жалпы басқа да жұмыстарымызды іске асыруға тырысамыз. Сіздерден керегі колокольчикке басып, подписка жасау. Ассаламу алейкум.